Алматыда жолда жүру жылдамдығы әр жолақты әр түрлі болмақ. Бүгін журналистермен жүздескен полицейлер осылай деп мәлімдеді. Өткен 9 айды қорытындылаған олар ереже бұзған жүргізушілерге 2 миллиардтан астам айыппұл салғанын айтты. Үкімет жол жүру ережесіне өзгеріс енгізілген қаулы қабылданған соң ширақтық танытуға тырысқан сақшылар жаңа талап пен міндеттің ара жігін ажыратуға кірісіп кетіпті. Үкімет қаулысымен өзгеріс енгізілген жол ережесінің жаңалығы әлі де таусылатын емес. Тіпті тәртіп сақшылары бір бағыттағы үш жолақпен ағылған көліктер енді белгіге сәйкес әртүрлі жылдамдықпен жүйткейді дейді. То есть, если у нас раньше было... Бұрын бір қиылыстан екіншісіне дейін максималды түрде бір жылдамдықпен жүру керек деп көрсетілетін. Енді бір бағыттағы үш жолақта түрлі жылдамдық белгіленеді. Мысалы, оң жақтағы бірінші жолақта 40 десек, екіншісінде 60, ал үшінші жолақта сағатына 80 шақырыммен жүре аласың. 9 айдың есебін тізбелеп түрлі цифр тілімен сөйлеген полицейлер көпшіліктің көкейіндегі сауалдардан қашып құтылмады. Мәселен, қаланың басты көшелерінде елеусіз тұратын креспі бейне бақылау қондырғысының қаншалықты заң шеңберінде орнатылатын сұралды. Алайда алыстан орағытқан сақшылар жылдамдыққа жаны құмар көлік иелерінің өздерін кінәлап шыға келді. Әл-Фарабидің бойында, мысалы жаңа өзіңіз айтсаңыз Әл-Фарабидің 80 шақырым дұрыс па? 80 шақырымнан көлікті жоғарылатпау керек. Бірақ жүргізушілер 100-бен 120-мен өтеді, соған түседі де, содан кейін бізге шағымданады. Мына жерге нағып креспи қойып қойдыңдар. Алайда тәртіп сақшылары көлік жүргізушілеріне жаппай айыппұл салып бюджеттің бүйірін қампайтуды көздемейміз дейді. Айта кетейік, қалада соңғы уақыттары апаттық жағдай туғызу, қарсы бетке шығып кету және жаяу жүргіншіні өткізбеу секілді жол ережесін бұзатын деректер көп кездеседі екен. Полицейлер ауқымды жұмыс атқардық дегенімен Алматыдағы жол көлік апатының көрсеткіші былтырғыдан соншалықты өзгере қоймапты. Биыл жүргізушілердің кінәсінен 3689 жол апаты болып, кесірінен 84 адам бақиғаттанған. Жол сақшылары да өз кезегінде жаза басқан жүргізушілерді оңдырмай жазалап, 250 мың құқық бұзушыға 2 миллиард теңгеден астам айыппұл салыпты. Көрсеткіш толықтай өндірілсе, бюджеттің тақиясына тар келмейтін ақиқат. Мақсат Мәлік, Талап Балтабек, КТК Алматыдан.